Абайдың көзқарасы бойынша нағыз білім адамды барлық жағынан жетелейді. Ол адамды тек білім беріп қана қоймай, тәрбиемен, әдептілікпен, адамгершілікпен толықтырады. Бұл гуманистік көзқарас қазіргі білім беру жүйесінде жаңа бағыт. Абай Құнанбайұлының шығармашылығы қазақ халқының рухани және моральдық дамуына негіз ғана емес, сонымен қатар қазіргі білім беру жүйесінде шығармашылық тұлға қалыптастыруға тиімді әдістерін ұсынатын құнды мұра. Оның гуманистік философиясы, адамға деген құрмет, білімнің жоғары құндылығы, рухани жетілуге деген ұмтылыс қазіргі заманның білім беру процесінде маңызды рөл атқарып отыр. Абай шығармашылығы арқылы студенттердің ақыл-ойы, олардың адамгершілік шығармашылық қабілеттерін дамытады. Абайдың гуманистік парадигмасын білім беру жүйесінде енгізу арқылы оқушылардың тұлға ретінде қалыптастыруға, олардың рухани және шығармашылық әлеуетін арттыруға болады. Абайдың поэзиясы мен философиялық мұрасы қазіргі білім беру әдістемелерінде студенттер жан-жақты дамыған қоғамға жауапты шығармашыл етіп тәрбиелеудің құралы ретінде тиімді пайдалануға болады. Енді зерттеу жұмысымыздың негізі ретінде эксперимент бөліміне көшсек, жасанды интеллект қазіргі таңда қарқынды дамып жатыр. Сол себепті студенттерге тапсырма беру барысында да толығымен 80-90% осы жасанды интеллект платформаларын пайдаланып жүрміз. Соның бірі ретінде Абайдың өлең сөздің патшасы, сөз сарасы деген өлеңі бар. Барлығымыз оны жақсы білеміз. Негізі зерттеу объектісіне бірнеше өлеңдерін алған болатынбыз. Бүгін баяндамаға тек осы өлеңмен шектеліп отырмыз, уақыттың тығыздығына байланысты. Енді балаларға, студент жастарға мынандай тапсырма береміз. Абай әлеміне саяхат жобасы. Бұл әдіс арқылы студенттер тек өлеңді талдап қана қоймай, оның түрлі қырына қарастырып, терең түсіну үшін шығармашылық жобалар жасайды. Оқу процесінде студенттерге өздігінен пікірлер мен түсініктерді көрсету, шығармашылық қабілеттерін дамытуға мүмкіндік беріледі. Мақсаты студенттердің әдеби талдау дағдыларын дамыту, сөздің маңызы мен рөлін терең түсіну, шығармашылық ойлауды арттыру, сөздің әлеуметтік және мәдени құндылығын көрсету. Нұсқау ретінде 3 платформаны ұсынамыз. Ол Flipping Book, Appfabula және Canva. Осы 3 платформаның арқасында студенттер өздері таңдайды, қайсысы тиімді, қайсысы ұнайды. Және де өлең жолдарын береміз. Студент бұл жердегі басты мақсат тек қана шығарманы, қазір студенттерді оқыту деген нәрсе өте өзекті. Құр ғана оқып шықпай, сонымен бірге оның визуалды қабілетін дамыту басты мақсат. Енді саяхатқа шығу әдісі немесе визуализация дейміз, идеяның визуализация әдісі, визуализациясы. Студенттердің поэзия әлеміне саяхатқа шақыру арқылы әрбір студентке өлеңнің бір немесе бір толық қанды мазмұнын оқып, тануға және оны талдауға мүмкіндік береміз. Демек, шығарманы оқиды, оққаннан кейін ол қандай ой қалыптасады, әр сөзді, әр сөз тіркесін балалар зерттеп, өздері түсінігін, не түсінді соны айтады. Ол танымдық құзыреттілікті қалыптастырады. Енді студенттер Appfabula платформасын жиі пайдаланады, сол себепті ыңғайлы бізге осы платформа деген болатын. Сол мына сайттың алдында Appfabula платформасы арқылы бұлар өлеңді мультимедиалық көріністер, бейне мазмұн арқылы өздері не түсінді сайт арқылы суреттейді. Бұның алдындағы презентацияда. Яғни өлең мынаның алдында. Аха, осының алдында. Яғни өлеңде қандай идея, яғни визуализациясын осы алдарыңыздағы картинкалар ретінде қарастырады. Және келесі, бұдан біз келесі платформа Canva әдісі арқылы бүкіл мәтінді оқып, қара сөзге айналдыру. Демек, ол арқылы біз студент жастардың бойына тек өлеңді жаттап қана қоймай, әр сөзіне мән беру деген нәрсені үйретеміз. Мінекей, сол арқылы өздері Instagram әлеуметтік желіге өздерінің өлеңнен не түсінді, қандай әсер алды, шағын эссе көлемінде әлеуметтік желіге жолдады. Сол арқылы біз тексеріп, өзіміздің пікірлерімізді білдірген болатынбыз.
және қорытынды ретінде балалардың барлығына осы тапсырма берілгеннен кейін бүкіл балалардан жүрекше стикерлер таратылып, өздерінің ойын кері байланыс ретінде алдық. Балалардың ойын диаграмма ретінде келесі слайдта көрсетіледі. Бұл тапсырма студенттерді шығармашылық тұрғыдан өлеңді талдауға, сөздің маңыздылығын жаңа көзқараспен тануға мүмкіндік береді. Визуализацияның арқасында ақынның айтайын деген ойын постерлер арқылы елестете алды. Студенттер өздерінің креативті қабілеттерін шыңдай отырып, поэзияның терең мағыналарын заманауи тәсілдермен жеткізуге талпынады. Зерттеу нәтижесінде қазақ тілі мен әдебиеті білім беру бағдарламасының 3-ші курс студенттері қатысып, кері байланыс ретінде жүрекшелер таратылды. Сол стикерлерге жазылған пікірлердің барысында 18 білімгер 56-25% өте жоғары нәтиже көрсетті. 14 білімгер 43-73% өздерінің түсінгендерін, сонымен қатар шығармадан әсері орташа деңгейді қабылдағандарын көрсетті. Демек, төмен деңгей анықталмады. Демек, Абайдың ойлары қазіргі заманның ақпараттық қоғамына қатысты өзектілігін сақтап тұр. Өлеңнің негізгі идеяларын бүгінгі күнмен салыстыра отырып, қоғамның ақпараттық деген көзқарасын өзгертуге болатындығын анықталынды. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы өлеңінің оқытуда поэзиясы әлеміне саяхат жобасы студенттерге шығармашылық тұрғыдан өлеңнің терең мағынасын түсінуге мүмкіндік берді. Бұл көрсеткіш Абай шығармаларының бүгінгі күнге де жастар арасында терең талданып, талқыланып, қолданылатынын дәлелдейді. Жобаның нәтижесі студенттердің сөздік маңыздылығын жақсы түсінгендігін және қазіргі заманда оның әлеуметтік және мәдени маңызы қайта бағалануға бағытталғанын көрсетеді. Назарларыңызға рахмет. Өте рахмет.